Солтүстік Қазақстан облысында психикалық ауытқуы бар адамдар көлік жүргізген. Прокурорлар арнайы тексеру барысында жүйке жүйесі ауыратындар есебінде тұрған 138 адамға жүргізуші куәлігі берілген анықтады. Тіпті шизофренияға шалдыққан азаматтардың бірі облыс орталығында қоғамдық көлікті тізгіндеген. Дәрігерлердің айтуынша, мұндай диагнозы барлар бірден мүгедектік алып, өмір бойы тіркеуде тұруы шарт. Құзырлы орган өкілдерінің араласуының арқасында автобус жүргізушісі жұмыстан шығарылды. Жалпы соңғы 2 жылда аймақта жол көлік апаты салдарынан 965 адам түрлі дене жарақатын алып, 82-сі көз жұмған. Қазіргі таңда осы фактор бойынша облыс полиция басына атына және де мынау денсаулық департамент басына біз прокурорлық қадағалау актілерін енгіздік. Сол бойынша қазір қызметтік тексеріп жүріп жатыр. Енді қызметтік тексерістің нәтижесінде кінәлі адамдар жауапкершілікке тартылады.